Түркістандағы халықаралық туризм және меймандостық университетіне 5 жыл, қала облыс орталығы мәртебесін алғалы бері бірдей жұмысын бастаған оқу орында нәтиже қандай? Халықаралық туризм және меймандостық университетінің тыныс-тіршілігімен арна тілшісі танысып қайтты. Халықаралық туризм және меймандостық университеті туризм саласындағы еліміздегі алғашқы бейінді мемлекеттік университет. Биыл құрылғанына 5 жыл толып отырған университет алғашқы түлектерін ұшырмақ. Университет 2021 жылдың желтоқсанында Қазақстан Республика жоғары оқу орындарының арасында бірінші дүниежүзілік туристік ұйымның мүшесі болды. 2023 жылдың қазан айының басында университет Түркияның жоғарғы білім кеңесі мойындаған шетелдік жоғары оқу орындарының тізіміне енгізілді. Қазіргі таңда университеттің қабырғасында 2600 студент дәріс алып жатыр. Бұның ішінде біз дайындап жатқан жаңа сіз көрген үш негізгі бағыт ол туризм, қонақжайлық және спорт бағыты. Жалпы 11 білім беру бағдарламасы, бұның ішінде 7 білім беру бағдарламасы тек қана Қазақстан бойынша тек қана осы өзіміздің университетімізде ғана бар. Жаңағы сіз көрген спорттық туризм мысалы. Университет қызмет көрсету саласы үшін кадрлар дайырлайтын өзінің білім беру бағдарламасына дуалды оқыту элементтерін енгізген Қазақстандағы жалғыз бейінді жоғары оқу орнына халықаралық және ішкі туризм экскурсиялық қызмет көрсету мен жеке турларды ұйымдастыру, туристік дестинациялар менеджменті, ұйымдастырылған туризмді басқару және экскурсиялық анимациялық қызмет, спорттық туризм, спорттық сауықтыру, фитнес мамандықтары ретінде алғашқы рет осы университетте оқытыла бастады. Оқу орны ерекше туристік нысандар бар Түркістан қаласында орналасуы өңірде осы саланы дамытуға оң ықпал етпек. Есептік жиынға қала әкімі Нұрбол Тұрашбеков арнайы келді. Бақ өкілдерінің сұрақтарына тұшымды жауап берді. Қаланың қасбетін ретке келтіру жағына арнайы тоқталды. Сіздің айтып отырған біздің жаңа қалада қазір осындағы жердегі кондиционердің өзінің орынсыз жерде орнатылған өзінде мысалға осының барлығына рұқсат алып талап қойып отырмыз. Алдағы уақытта енді нәтижесі болады. Өткен жылдан бастадық, үлкен үйлеріне кірген кезде кім қалай шнурларын бәріне ол енді кіре берістің өзінде жақсы көрінбейді. Жаңағы сіздің кір жайып қояды деген мәселеңізге, балкондар жабылмайды деген мәселеңізге, оған енді қазір бірте өтеміз ғой деген ниетіміз бар еді. Тұрғындардың енді қазір былай айтқан кезде жеке мүддесіне қол сұғуы болып та келеді ғой негізгі талап болу керек қой бір ереже талап міндетті түрде оны сол талап бойынша жұмыс жасап тұрамыз қазір. Университет ерекшелігі дуалды оқыту жүйесі қолға алынған, яғни студент оқып жүріп білім ордасы келісімшартқа отырған нысандарда ақылы түрде жұмыс істей алады. Қазіргі уақытта 2554 студент білім алып жатқан оқу ордасы жыл сайын 800 грант бөлінеді. Бүгінде білімгерлердің 2338 грант оқыса 216 студент ақылы негізде білім алады. Биыл университет алғашқы 463 түлекке диплом табыстайды. Түркістан қаласынан Кенжехан Дүйсенбірұлы, Рустем Алмаз, Данайбекұлы, жаңалықтар.